Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге арайлы Астана бағдарламасы елордамызда мүмкіндігі шектеулі азаматтардың өзінің бақытты болашағын құруға тиімді мүмкіндіктер қарастырылған. Бүгінгі хабарымыз сол туралы болмақ. Дос тәуелсіз өмір ұйымы жарымжан жандарға жанашырлық танытатын мекеме. Мүгедектер қоғамдық бірлестігі Дос тәуелсіз өмір орталығы өзінің жұмысын осыдан 10 жыл бұрын шамасында 2006 жылы наурыз айында бастаған болатын. Осы ұйымды құрушы өзі мүмкіндігі шектеулі жан соның бастамасымен құрылған болған. Басты мақсат осы ұйымның мүгедектік алып осындай жағдайға тап болған кісілер өмірдің жаңа мамандық алудағы бүкіл кедергілерден өтіп басқа жандарға көмектесу болып табылады. Бұл ұйымның негізін қалаушылары мен қазіргі уақытта жұмысын жүргізіп отырған қызметкерлердің өздері әртүрлі өмірлік жағдайда денсаулығына зақым тиген қилы тағдыры бар азаматтар. Ұйымның қазіргі таңда қоятын басты мақсаттарымыздың бірі мүмкіндігі шектеулі жандар, оның ішіндегі тірек қимыл жүйесі зақымданған жандарға әлеуметтік бейімделу, оңалту қызметтерін көрсете отырып, оларды осы қаланың, қоғамның белсенді өміріне етене араластыру болып табылады. Олар біздің ұйым жайында интернет сайттарында, жергілікті атқару органдарында немесе бір-бірлерінен естіп біліп бізге келіп жатады. Бізде сауалнама толтырады. Сауалнама толтырғаннан кейін ол кісілер бізде осы біздің ұйымның мүшесі болып табылады. Ары қарай біздің арнайы мамам ол кісілермен жаңадан тіркелген кісілермен телефон арқылы хабарласып, олардың жағдайын, олардың бізге қойып кеткен сұрақтарының шешілу жолдарының мәселелерін біліп, ары қарай тағы да кеңестер керек болып жатса, беріп жатады. Бұл күнде ұйым мүшелері қоғамдық тіршілікке белсене араласып келеді. Осы орайда Астана әкімшілігінің тарапынан көрсетілген жәрдемнің орасан зор екенін айта кеткен орынды болмақ. Дос тәуелсіз өмір орталығының атқарылып жатқан жұмыстарын атап кететін болсақ, соңғы 2 жылда Астана қаласының әкімшілігімен бірге ұйымдастырылған мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған санды қолданбалы өнер, ағаш өнері және саз балшық өнері бойынша бізде тегін оқыту сабақтары ашылған. Ол сабақтарға арнайы біздің орталықта шеберханалар жабдықталды. Шеберханалар жабдықталуда біз жергілікті мамандар, жергілікті атқарушы органдармен бірге және басқа да шетелдермен бірге бірлесе отырып кеңес алып біздің шеберханаларды жұмысын бастады. Бұл бастаманы Астана қаласының әкімдігінің ұйымдастыруымен Дос мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен бұл бастаманы қолға алып отырмыз. Яғни бұл бастаманың мақсаты біріншіден қазақтың төл өнері, қыш өнері, яғни құмыра жасау, неше түрлі сувенирлер жасау, қазақтың ұлттық өнерін дамыту болса, екіншіден мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғамға талпынысын арттыру. Мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғамға деген талпынысын, өзінің шығармашылық еңбектерін осы жол арқылы халыққа жеткізу. Алдағы жоспарымыз осы экспо көрмесіне жақсы туындыларымызды шығару, яғни осы мүмкіндігі шектеулі жандардың туындыларын халыққа жеткізу. Дос тәуелсіз өмір орталығы бірнеше бағытта жұмыс істейді. Бұл шеберханалардың аясында мүмкіндігі шектеулі жандар тек қана сол өнер түрін үйреніп қана қоймай, өзіне керекті әртүрлі тақырыптағы психологиялық бизнес ашу болмаса құқықтық сұрақтары болып жатса, біз арнайы маман шақыртып, арнайы уақыт бөліп, ол кісілерге кеңес сабақтарын өткіземіз. Мүмкіндігі шектеулі адамдардың қоғам өміріне тез араласып кетуіне шеберхананың қосар үлесі мол. Бұл шеберханалардың басты мақсаты ары қарай осы оқып шыққан адамдар еңбек нарығында өз орнын тапса дейміз біз болашақта.
Дос тәуелсіз өмір орталығын тағы бір атқарылып жатқан ісі осы биыл ғана құрылған Дос Арт творчествалық ұйымы болып табылады. Бұл ұйымның басты мақсаты қалыптасқан, мүмкіндігі шектеулі жандардың арасында қалыптасқан өнер иелерін, бишілер болсын, ән айту болсын, әртүрлі инструментте ойнайтын өнер иелерін басын біріктіріп, қалада, регион бойынша тіпті шетелдік сахналарға шығып, өз өнерін көрсетіп, басқа осы мүмкіндігі шектеулі үйде жатып қалған кісілерге бір қаһарман болып көрінсе деген ойда ұйымдастырдық биыл. Ұйым мүшелерінің қатарында шығармашылыққа бейім өнер иелері де бар екен. Олардың да еркін еңбек етуіне жағдай жасалған. Біздің құрылғанымызға бір жылда болған жоқ әлі, бірақ дегенмен де осы орталықта бұрыннан 10 жылдай шығармашылық жұмыс істеп жүрген адамдар бар. Сол әр дарынды адамды бірігу осы 2016 жылдың жазында ой келді. Болгария елінде «Несебір без границ» деген конкурстың бірінші-екінші кезеңін өткеннен кейін, қанша уақыт дайындалғаннан кейін ойымызда «Енді осымен болды ма» деген бір сұрақ қалды. Шығармашылық топ құру, оның құрамына кім келеді деген сұрақтар бірден ашылды, бірақ қандай ат қоямыз, біздің атымыз қандай болады дегенде, оның ішінде Дос тәуелсіз орталығында бір есімі болса және өнерге қатысты сөз болса деп едік. Сондықтан Дос Арт деген атта тоқталдық. Аталмыш шығармашылық топтың құрылғанына көп уақыт болмағанымен, олар ауыз толтырып айтарлық жетістіктерге жетіп үлгерген. Біздің құрамымызда әртіс деп осы сөзден қорықпаймын, әртістер бар. Шарипова Шолпан, ол кісі Семей полигонының құрбаны болады. Ол Азия дауысы және Разные равны деген конкурстарда жүлдегер болған. Және де Алиева Севда, Болгария елінде біз инструменталдық аспаз ойнау, синтезатор аспау номинациясында және ән вокал номинациясында қатыстық. Екінші орынға, Қазақстанға екінші орын алып келдік. Орталықтың тағы бір ерекше бастамасы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған арбаларды жөндеу қызметі. Дос қоғамдық ұйымының биыл атқарып жатқан тағы бір жұмысы бастамасы ол арбаларды жөндеу және оларды техникалық қызмет көрсету болып табылады. Бізде арнайы оқытылған мүмкіндігі шектеулі жандардың арасынан ұсталарымыз бар. Ол ұсталар біздің осындай қызмет ашылғаны жергілікті атқару органдарда, қалаларда рекламасы жүріп жатты, жарнамасы. Ол кісілер бізге диспетчерге хабарласады. Диспетчер қызмет түрін жазып алу арқылы ұсталарға өткізеді. Ұсталар келіп түскен қызмет түрін бағалай отырып, оны үйіне барып жөндейді, болмаса осында біздегі шеберханада кеп жөндейді. Одан басқа біздің осы NVSTO деп айтаймыз. NVSTO қызмет көрсету аясында тек қана жөндеп қана қоймай, уақытша жалға беру. Ол әртүрлі мүмкіндігі шектеулі жандарға керек бейімделу заттарын жалға береміз. Арбадан бастап, балдаққа дейін. Ұйымның әрбір келушіге құшағы айқара ашық. Олар әрбір жәрдемге мұқтаж адамға қол ұшын беруге әзір. Мүгедектер қоғамдық бірлестігі Дос тәуелсіз өмір орталығының есігі келем деуші кісілерге ашық. Біз тек қана өзіміздің қамтитын топтар кісілерді ғана емес, басқа мүгедектік топ кісілерді де қабылдаймыз. Ол кісілерге қалада басқа қандай ұйымдар бар, сонда кеңестерге жібереміз. Болмаса ол кісілерді біздің шеберханалар, біздің күнделікті өткізіп жатқан семинарлар, оқыту сабақтарына қатысқысы келсе, біздің ешқандай қарсылығымыз жоқ. Бізге есігіміз ашық. Келіп бізге мүше болам деуші кісілерге әрдайым оларды қуанышпен қарсы аламыз. Мен Астана тұрғынымын айдарының кейіпкері, Егемен Қазақстан Республикалық газетінің тілшісі Рауан Қайдар. Ол Астанаға алғаш білім алу мақсатымен келген.
мектеп қабырғасында жалпы 10 сыныптан бастап үйден алшақ кеттім. Павлодар облысындағы, Павлодар қаласындағы 3-ші гимназия интернаты бар, дарынды балаларға арналған Ыбырай Алтынсарин атындағы, сонда мектепке қабылдандым. Сол 2010 жылдан бастап үйдегілерден алшақ жерде барып білім алдық. Содан кейін осы Алматыдағы Әл-Фараби атындағы ұлттық университетті оқуды бітіріп келгеннен кейін бір мақсат болды менде осы. Оқуды бітіргеннен кейін Астанаға қарай көшу деген. Негізгі мақсатым жаңағы біріншіден осы үй ішіме қарай жақындау, екіншіден білім алу. Ата-ананың разылығы Алланың разылығынан кейін екінші тұрады ғой. Сол себепті бір жағы әкешіммен жақын болып, олардың жаңа қас-қабағына қарап, негізгі мақсатым сол болды, Астанаға жақын көшіп келгенімнен, ауысып келгенімнен. Содан кейін осында Евразия ұлттық университетіне әдебиет мамандығы бойынша магистратураға тапсырып, сол жердің түлегі атандық. Айдарымыздың кейіпкері Егемен Қазақстан газетінде өнімді еңбек етіп жүр. Ол өз қызметінің өмірлік тәжірибеге айналып жатқанын мақтанышпен айтады. 2014 жылдан бері Ошаққа келдім. Содан бері мына еліміздің бас газеті деп елбасының өз баға берген Егемен Қазақстан газетіне қызмет етіп келе жатырмын. Ол жерде де қаншама қаламгерлердің табаны тиген табалдырық қой. Сондықтан ол жерден де көп үйреніп, білім алып, өмірге деген өзіңнің бір бағытыңды айқындауға үлкен бір мектеп болды меніңше. Оның өзі Астананың бір көркейіп, жаңарып келе жатқанының бір белгісі, рухани ортаның жақта қалыптасып келе жатқанының бір белгісі де болды. Рауан Қайдар елдің ең негізгі газетінде еңбек ету арқылы мемлекеттің қарқынды дамуына үлес қосуға болады деп біледі. Солтүстік аймақтар, оның ішінде осы Астанада кіреді, Павлодар болсын, Петропавл болсын, оңтүстіктегі басқа адамдардың көзқарасында бұл жақ әлі қазақылықтың қабырғасы қалыптаспаған мекен ретінде байқалады. Бірақ негізінен көбі мынау алматылық тұрғындардың Алматыдағы достарымның жаңағы пікірлеріне қарағанда Астана әлі бір қазақылық жаңа қалыптаспаған дедім ғой, сондай бір қала сияқты елестейді. Оларды Астанаға шақырсаң бір аязын айтады, жаңағы бір орыстанғанын айтады. Бірақ айналып келгенде Астана қазір жаңа қазақылықтың иісі аңқып тұрған бір ел ордасына айналды. Айналып үлгерді, оны мойындауымыз керек деп ойлаймын. Бұл газетте жұмыс істеу жай ғана еңбек тәжірибесі емес, Рауан Қайдар үшін өмірлік мектеп болған сияқты. Жаңағы Егемен Қазақстан газеті туралы қызмет істеп жатырмын деп айтып жатырмын. Сол газет туралы Зейнолла Қабдоловтың бір тамаша сөзі бар екен. Таң атысымен қазақтың есігінен, қазақтың терезесінен салқын самал енсе, есігінен Егемен Қазақстан енеді дейді екен. Сол газеттің қызу тірлігі бүгінде сағатымыз секундтай сырғып өтіп жатыр. Бір аптаның бұрындары уақыттың қадірін онша бір бағаламадық ба деп ойлаймын. Жұмыс істемей жүргенде жалпы адамдар бір уақыт көп болады ғой, бірақ соны кейде тиімді пайдаланбайды. Сол осы жұмысқа, қызметке тұрған кезде айқын аңғарылады деген меніңше. Өйткені әр уақытыңды есептеп, сағатыңның барлығын жүйелеп жүресің. Газеттің тірлігі ол уақыт күттірмейтін қызмет. Бүгінгі таңда Астана шын мәнінде алаштың астанасына айналды. Бәлкім оның себебі қала тұрғындары Рауан Қайдарсында мемлекетшіл азаматтар болғандықтан шығар. Күн сайын жаңағы елдегі түрлі жаңалықтарды халыққа жеткізуге барынша қолымыздан келгенше, шама шарқымызша қызмет жасап жатырмыз. Үлкен ағалар бар ол жерде. Жанболат Ауыппаев ағамыз бастаған, Еркін Қыдыр ағамыз бар, Ғабит Мүсіреп ағаларымыз бар. Үлкен-үлкен бір Шерағаңның шекпеннен шыққан деген үлкен мектептің атпал азаматтары қызмет етіп жатқан үлкен қара шаңырақ. Сондықтан біздің де шамамыз келгенше, әйтеуір қолымыздан қаламыздың қадірі жеткенше жазуға тырысып жатырмыз. Аптасына 5 мәрте шыққандықтан бұл газетте жаңағы оқырмандары да өз алдына жеткілікті. Бұл күнде 200 мыңның үстінде таралыммен шығып жатыр. Оны енді халық барлығы жаппай білет деп ойлаймын. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.